Так, короче, ана жерден кіресің. Вентиляция, вентиляция, вентиляция. Анау котел. Мына төбе мына жақтар ашылады. Қатты ыстық кезінде ашамыз. Мына вентиляторлар жасайды. Мына стенка. Ана жерде есік бар. Отопление аласылар. Енді мынау суға езіп, ыстық суға езіп дайындап жатырық. Ана кассета саламыз. Соның бәрін ана жерге қойып, сыртыны, короче, домик сияқты пленкамен орап дайындап қояйын деп жатырмын. Вот, брат, сіз айтқаныңыздай бәрін салып дайындап қойдым. Иә, турбаның арасына сияды, мына жерге қойып шығамын, ұзынына екі жағына. Мынаған, мынаған екі жағына полный қойып шығып, плюс 20-22 ұстауға болады. Күндіз күн просто 30-дан асып кетеді. Короче, мыналарды саусақпен мына жерге дейін тез шықсын, салып осылай жауып жатырмын енді. Мына сіз айтқан сияқты бәрін турбан, екі турбаның арасынан істедім.